Есенсіз бе ел жұрт? Бүгінге де біздің айтарымыз көп. Хабарды қосып қойып, алаңсыз отыра беріңіз. Эфирде білгенге маржан. Сонымен бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Сыйлық таңдаудың да сыры бар. Саусақ ұшымен сауықтыру. Шайыңыздың дәмі бұзылып бара ма? Орамалды сәнді тағу үшін менен мини-мастер-класс бірнеше секундтардан кейін. Жаздың кеткені кеше ғана, бірақ сыйлыққа әкелінген кәдесыйлардың бір шамасы қоқысқа кеткелі қашан. Бір авиабилет іздеу жүйесі жүргізген сауалнама бойынша жауап берген жандардың 3-тен 2-сі, яғни 69% өздеріне тарту еткен сыйлықтарды жақтырмайтын көрінеді. Ал 15% оны алған бойда лақтыра салады екен. Демалушылар орта есеппен бір адамға 20 мың теңгеге сыйлық алса, оның 12 мыңы қоқыс жәшігінен орын табуы мүмкін. Сыйлықтардың да тағдыры сан түрлі деседі. Мысалы, бар жоғы 7-8% адам ғана оны бір керегіне жаратса, 20% шкаф пен тартпаларға тоқтады, ал 15% қайырымдылыққа береді. Қалғанның орны сыртқа кететін жәшік. Бірақ өзіне сыйланған сыйкәдені екінші бір адамға бере салатында пысықтары бар. Иә, әйелдер. Өйткені әйел атаулысы өзіне ұнамаған заттан тез құтылуға асығады, әрі үнемшілдік сол кісілердің табиғатына тән. Сонымен көп кісіге керек емес кәдесыйлар тізімін ұсынайын. Жергілікті жердің сәндік бұйымдары, әзіл сөздер жазылған киімдер, арзанқол зергерлік заттар, брелоктар, тоңазытқышқа жабыстыратын магниттер, тамақ, шарлар солай кете береді. Сонда бұл елге не сыйлау керек өзі? Оны өзіміздің студиямызға келіп отырған қонағымыздан сұрайық. Бақаргүл ханым, біз енді сыйлықтарды тізіп жатырмыз. Керексізі бар, керегі бар. Сіз қандай сыйлықтарға мысалы өзіңіз мән бересіз? Бізде әртүрлі елдігімізді, ұлттығымызды көрсететін сувенирлер бар, тарихты, дәстүрді көрсететіндері бар. Сосын кейін этнографияға байланысты барлық ұлттық нақышта болғандықтан, енді бұрынғы ата-баба өнерін негізгі қалпын сақтай отырып, әзіргі заман үлгісіне сай етіп жасап отырмыз. Сондықтан бұл жерде енді көбінде әрбір қазақтың шаңырағында тұруға тиісті сувенирлер бар. Тағы да ол кәдесыйлардың әзіргі заман қолданысына етіп жасадық. Мысалы, телешкалар, визиткалар қолдануға болады. Әйелдер мысалы зергерлік бұйымдар. Мысалы, әйелдер жаңағы кейбір пысық әйелдер мынандай сыйлықтарды жақтырмайды. Тұратын сыйлықтарды, әдемілік үшін тұратын жақтырмайды. Мысалы, сіз айтып тұрсыз ғой жаңа, мысалы, мынандай бір сандықшалар, әйтеуір пайдалануға болады. Дұрыс айтасың, осы жердегі тұрған заттардың барлығы пайдалануға жарайды. Міне, мысалы үшін мынау визитка салуға болады. Андағы зергерлік бұйымдар салуға болады. Алтын деп айтайын мен. Дұрыс айтасың, ең қымбат бағалы заттарын салуға болады. Дұрыс айтасың. Сондай пайдалы, иә? Ал жаңағы ер адамдарға қандай таңдайды? Ер адамдарға міне галстоктар бар, ұлттық нақыштағы шарттар бар. Тағы да көйлек, жейде, солардың бәрін. Ер адамдарға көбінесе андай офиске қойып қоятын жаңағы мысалы бір сондай білмеймін енді бір Астананың я болмаса Қазақстанның жалауының. Дұрыс айтасың, жақсы сөз жарымыз ырыс дейді ғой, асығың алшынан түссін. Біздің елдігімізді көрсетеді, Астана, Қазақстан деген жазуы бар. Ол кісілердің енді лауазымына байланысты әртүрлі сыйлауға болады. Енді кейбіреуін қолданыстағыларды сыйласаң қолданып та жүреді. Қолданыста жүретіндер көбінесе кілтке тағатын флешкалар, брелоктар, зергерлік бұйымдар бар. Mesela үшін флешка бүйтіп ашылар. Өте пайдалы қазіргі заманға, иә? Бір жағынан торсық дәстүрді көрсетеді. Өскелең ұрпаққа бұрынғы ата-баба өнерін дәріптеу, бір жағынан отаншылдық сүйгіш рухта тәрбиелеуге аса көмегі бар деп ойлаймын. Енді мына жерде мен білезіктерді көріп отырмын. Бұл білезіктер сәндік үшін емес, кәдімгі тағатын, қолға тағатын білезіктер ғой? Әрине қолға тағатын, бұрынғы байрақ өнердің түп нұсқасын сақтай отырып, заман үлгісіне сай жасап отырмыз. Бұлар қатты қымбат емес пе сізде? Өте қымбат емес, әрбір қыз-келіншектер алып, оның көркіне көрік қосатын тамаша сый деп ойлауға болады. Әдемі? Әдемі, сен тақсаң да жарасып. Сіз өзіңіз мысалы әйел адам ретінде қандай сыйлықты алғанды қалайсыз? Мысалы, енді сіздің талғамыңызды көп адам білмейді, сізге біреу гүл сыйлауы мүмкін, сізге біреу жаңағы тон сыйлауы мүмкін, ондай да достарыңыз бар шығар. Енді сізге мысалы көп әйелдер айтып жатырмыз ғой, бір пайдаланатын нәрсені жақсы көреді бір әйелдер. Бір әйелдер бір әдемі әшекейді жақсы көреді. Сіз нені жақсы көресіз? Мен көбінде зергерлік бұйымды жақсы көремін.
Өйткені өзімде зергерлік бұйым коллекция жинаймын ғой. Мыңнан артық қазақтың экспонаттарын жинап отырмын. Сондықтан зергер алтынмен апталған, күміспен қапталған, осындай сырлаяқтың сыры кетсе де сыны кетпейді дейді ғой. Сондай алтын күміс бұйымдарды жақсы көремін. Соларды жинаймын. Бұйымдарды достарымның құлағына алтын сырға десеңізші. Енді бізде мындай жаңағы сыйлық сыйлау мәдениетіне келетін болсақ, бізде жаңағы ауылда, көбінесе ауылда да түгіл қалада мысалы бар ғой, көбінесе бір той болып жатса, 3 метр матасымен бара салады, я болмаса бір енді сыйлық сыйлау мәдениетіне осындай жоғары деңгейде деп айта аламыз ба мәдениетінің? Әрине, сыйлық сыйлау деген өзі бір үлкен мәдениет. Ол енді сый алушының қуантатын бір өте бір көңілді жағдай, сый беру де, сый алу да өзі бір қуанышты жағдай. Бұрынғы ата-бабаларымыздың да мысалы үшін құдағы жүзік сыйлап жатқан. Ол құда-құдағиларының достығының, бір-біріне деген сыйластығының белгісі ретінде үлкен философиялық мағына жатады. Қазақтың салтында бар ғой, қуыс үйден құр шықпа, орамал том болмай жол болады дейді. Кішкентай сувенир болғанымен оның мағынасы өте үлкен. Зор бәрінде тарих, дәстүр, мәдениет, этнография бәрі жатыр. Әңгімеңізге, тұшымды әңгімеңізге көп-көп рахмет. Негізі Бахаргүл ханым барлық әйел қауымы сияқты сыйлық алғанды жақсы көреді, және ол сыйлықтардың барлығын алдағы уақытта қыздың жасауына қосады. Алтын сыраға құлақтырыңыздар. Енді мен студияға сыйлық бергенді жақсы көретін жігітті шақырғым келеді. Жалын тобының әншісі, сіздердің сүйікті әншілеріңіз Байкен Құрманалиев. Қазір ортада, ол жігіттің де енді сұраймыз, қазір сыйлық бергенді жақсы көреді. Ол өте сирек адамдардың қатарынан. Сыйлық беру деген, енді ол жомарт адамның әрекеті көбінесе. Енді біз әйелдер сыйлық алған жақсы көреміз. Біз ала береміз, тоймаймыз ешқашан. Енді сіздің, мысалы, талғамыңыздан шығатын нәрсе, не нәрсе осы жерде? Мысалы, сіз достарыңызға көбінесе, қыз-келіншектерге, құрбыластарыңыз бар, құрдастарыңыз бар, не сыйлайсыз көбінесе? Жігіттерге көбінесе қаржылай, я болмаса жаңағындай иіс су. Иіс су да қазір өте қымбат. Таныс бар бірақ. Дүкендерде танысы бар деп тұрсыз ғой, бұл жігіт. Енді, мысалы, қазір жаңағы біз Бахаргүл ханыммен әңгіме барысында айтып жатырмыз, бұрын енді қолдағы барды бере салу әдетке айналған ғой. Кейбір жаңағы жігіттер айтып жатады, ой, дүкенге барып, осылай арнайы қорабын қаптатып жатқанша, ақшалай бере салайық, өйткені бұндай әрекет тек быт-шыт романтик жігіттердің әрекеті деп. Кейде апама, я болмаса анама сыйлық жасайтын болсам, арнайы осындай қорапшаға салып, жанына гүл шоқтарымен. Демек сіз сыйлық беретін адамның табиғатын ескересіз, қандай екен? Міне, енді, ал сіз мысалы қыздарға, сүйіктіңізге емес, қыздарға не сыйлайсыз, мысалы? Мен енді қыздарға өзім жағы достарыма, яғни жағы туылған күні болып жатса, сондай бір мерекесі болып жатса, жаңағындай роза гүлдерін сыйлаймын. Ол солып қалады ғой. Біздің ең, мысалы, мен кейде жігіттерге таңғалам, қымбат кейде ішіңнен ойлап тұрасың, қымбат гүлдерді әкелгенше, одан да анау үйде өсетін гүл сатып алмадым екен, ол кейін тұрады ғой деп ойлайсың. Я болмаса тағы не бар, мысалы, білезік немесе сырға бірдеңе ала қоймадым екен, көзіндей көріп тағып жүретін едім дейсің. Соны ойламайсыздар ма сіздер? Мысалы, гүл шоқтарын жақсы көрмейтін қыз жоқ деп ойлаймын, өйткені гүл шоқтар бәріне ұнайды. Сүйіктіңізге, мысалы, не таңдайсыз? Мысалы, енді маған қазір ер адамның логикасы қызық болып тұр. Сүйіктіңізге, ол сіздің жаныңыздағы адам, сіздің қуанышыңызбен де, қайғыңызбен де бөлісетін ең жақын адамыңыз ғой енді. Ол кісіге, мысалы, қандай сыйлауға болады? Мен енді бұрын ойлайтын жағы, гүл берсем, бірдеңке қажет болып қала ма, мүмкін жаңағындай білезік пе, емесе бір сақин... Кейін қалатын естен. Солай жағы үйленердің алдында сондай бір сыйлықтар болды, бірақ негізі қазірге қуанатыным, оған керекті затты бергенді қалаймын, ол да маған солай. Өмірдегі күнделік қолданып жүрген. Сіз сонда не нәрсе сыйлайсыз, мысалы, қаз келіншегіңізге? Өмірде күнделікті қалатын, қолданылатын, енді үйдің тұрмыстық жағдайларын ойлайтын шығарсыз, иә? Ол кастрюльдер, қазандар, солай ма? Манта. Айырмашылық бар ма, мысалы? Сұрайыншы, енді, мысалы, әйел адам болғаннан кейін маған қызық бәрі. Үйленгенге дейінгі сыйланатын сыйлықтар, сосын үйленгеннен кейінгі сыйланатын сыйлықтар бөлек болады ма? Бөлек болады сияқты. Несімен, мысалы, сіз үйленбей тұрып, не сыйлайтын едіңіз үйленгеннен кейін? Мысалға, бойда кезде жаңағындай бір магазинге, мысалы, ювелирный деп айтамыз, сол жерге барып, мысалға, өзіне ұнайтын затты қара деп. Мысалы, сол кезде жаңағындай бір
Сақина өзі таңдады. Таңдаған затын алып бердім. Ал кейін Құдай тұрыңыз, сіз үйленгенге дейін алтын жүріктер сыйлайсыз да, үйленгеннен кейін ол қымбат сыйлық бүйтіп кете берген жоқ. Мәселенке ойға барған себебіміз жаңағыдай бір өзінің туылған күні болды. Оның үстіне жаңағы менде жаңағы маған күйеуге шық деген сияқты бір нәрсе болды. Ал енді сосын өзі жаңағы Россияға барғаннан кейін жаңағы өзіме қалай бет сүртетін орамал алып келді. Өзімнің жаңағыдай торпақ деген жазуымен әшекейленген. Сосын кейін үйленгеннен кейін кішкене жақындап енді не қыламыз деген. Ой, қандай керемет, енді осындай жігіттер көп болсын, алтын жүзік сыйлайтын. Әкеліңізге рахмет. Сонымен әрі қарай көретіндеріңіз массаж жасаудың машақаты, шауқым тазалаудың құпиясы. Бірер минуттардан соң біздің арнамызда. Массаж француздың сөзі, аударсақ уқалау, ысқылау, сипалау деген мағына береді. Массаждың тарихы тым тереңде. Емдеудің бұл тәсілі сонау 4000 жыл бұрын Мысырда пайда болыптымыз. Бүгінде массаждың 1000-ға тарта түрі бар. Мәселен, Израильдің бір спа салонында жалаңаш денеңізге үлкенді кішілі бір қора жыланды әкеп төге салады. Әсеріне сөз жетпейді дейді көргендер. Бірақ мен жыланнан қорқам. Ал сіздер жүрек жұтқан болсаңыздар, барып көріңіздер. Бағасы $80. Нүктелі уқалау бұл Қытайда 5 ғасыр бұрын пайда болған. Нүктелі массаж әртүрлі ауруларды емдеуге, спортта тірек, қимыл, буын зақымданған кезде таптырмас ем. Сондай-ақ нүктелі массаж буыныңызды босатып, жүйкеңізді жібітіп, ұйқыңызды реттейді. Адамда 700-дей нүкте бар. Олардың 140-150-ін басу керек, бірақ оны дөп басуда үлкен өнер. Сонымен студиямызда қазір мықты массаж жасаушы Саламат Сапарова апайымыз. Дәл қазір ортаға шақырайық. Ол кісімен қазір біз сұхбаттасамыз және ол кісі бізбен пайдалы кеңестерін бөліседі. Бұл кісіні айта кету керек, 20 жылдай еңбек тәжірибесі бар. Сіз бізге демек үйрететіңіз өте көп болады. Енді мынау жаңағы массаж, үгу, уқалау, енді осындай мынандай құралдарды сіз пайдаланасыз ба? Әлде бұл жай пайдаланамын. Мен бұның бәрі адам өзі үйде, мына жұмыстан қатты шаршап келген уақыттарда өзі үйдегі неде қолданатын. Ал мен көбінде өз қолымменен бүкіл бойымдағы күш қуатымды мына жұмыстан қатты шаршағандар, сосын кейін денелерінде суықтары болғанда, адамдар мынау көбінде әл қуаттары болмағандарға сол массажбенен, уқалаумен сылап қолмен емдеймін көбінде. Енді сіз соңында сәл қолданамыз. Ал негізі темірден гөрі саусақтың? Әрине, саусақтың өз бойыңыздағы күш қуатыңызды сол шын жаны ауырған адамға энергия дейді ғой, бере білсеңіз күш қуатты. Ол адам соны сезіне біледі. Сіз шаршап қалмайсыз ба содан кейін? Жоқ, мен шаршамаймын. Сіз енді энергия берем деп жатырсыз ғой. Енді бұл бізге құралдар қажет жоқ. Сіз өзіңіз көрсетем деп тұрсыз. Көрсетемін. Онда біз студиямыздан қазір бір көрерменімізді шақырайық ортаға. Көрсетейін, мен мына жерде жата алмаймын. Келе қойыңыз. Бұл жігітті қазір енді жүрек жұтқан жігіт екен студиямыздағы. Қазір жатқызып, шешіндіреміз, енді кешіріңізші. Бірақ мына әдемі көйлегіңізді шешіп. Енді біз көрсетейік, қалай жасалынатынын. Бұл кісінің 20 жылдық еңбек тәжірибесі бар. Бұл қазір сізге күшті рахаттанып қаласыз. Қазір мында сіз бізге бұл кісіні рахаттандырып, онымен қоса бізге түсіндіріп жіберсеңіз, өйткені қазір біз көйлегіңізді маған бере қойыңыз. Сонымен бұл жігітті енді сіз майкаңызды шеше қойыңыз. Қазір енді неден бастаймыз ең әуелі? Жатқызамыз, сосын кейін майды жағып, денесін бірінші қыздырып аламын. Емдік, мына саулық ем болу үшін дене бірінші қызуы керек. Май кез келген май бола бере ме? Әлде ешкінің майы апалар сияқты? Жоқ, ол кезінде ескілікте болған. Қазір массаждың майларының түрі көп. Денені қыздыратын. Қалай жату керек? Шалқасынан, бетпесінен? Жоқ, бетіңізін де жатасыз. Денені бос ұстаймыз. Денені бос ұстастан. Қорқпаңыз бұл жігітіміз. Ешқандай емес. Сіз қандай, мысалы, майды қолданасыз? Кез келген майды қолдана береміз бе? Жоқ, кез келген майды қолданбаймыз. Үй жағдайында көрсетуіміз керек қой. Үй жағдайында осылай жасауға болады деп, кез келген майды қолданбаймыз. Бұл жерде емдік қасиеті бар. Анау денені жылытатын, қыздыратын майлар бар бізде. Сонан соң бұл неге жұмыстан қатты шаршап келген уақыттарда демалу үшін расслабляющий дейді массаж несінде. Сондай массаждар жұмыстан қатты шаршап келген уақыттарында бүкіл точкаларымен мына жерді ұстап жатсыз.
не ғой, тұз жиналған дейміз ғой, Иә, көбінесе мына компьютердің алдында денеде аха отыратын көп біздерде, тіке мынау жұмыста тіке отыратын жұмыс не болған кезде оларда көбінде осы иықтары мынау мойындарында тұз жиналады. Сол тұздарды қолау үшін біз бүкіл денелерінен бірінші қыздырып аламыз осылай денесін. Сіз 20 жылдан бері осымен айналысамын дедіңіз, сіздің қолыңыз әр нүктені өз тауып алатын Тауып шығар, иә? алады өзі, аха. Қол сезе білу керек. Бұл ем жасар кезде адамның денесіндегі қай жерлі дене бар, соның денесін бүкіл суықтарды қолау керек. Сосын кейін қатты жаңа шаршағанды басу үшін точкаларды басамыз жаңа нелер. Нүктелік дейді бұнда. Негізі мысалы айырмашылық бола ма? Енді арамызда сондай адамдар бар. Мүлдем өмірінде массажға бармаған адамдар бар. Бар әрине, ол кісілер түсіне алмайды бірінші кездерде. Мен еш уақытта массаж алмаған деген адамдар келеді менің алдымда. Неше әрине бірінші жасап көргеннен кейін олар өздері түсінеді массаждың. Мен ол кісілерге осылай жасап жатқан кезде түсіндіремін. Сіз дәрі-дәрмекті ішкен уақытта асқазаныңызды құртасыз. Бүйректеріңіз, мысалға өт жолдарымыз, біздің бауырларымыз бәрі уже неменен дәрі-дәрмекпен. Сондықтан көбінде мынау саулық, емдік массаж өте дұрыс адамға жағады деп. Бұқалау арқылы бәрін таратасыз ба? Таратамыз, аха. Мен бір рет барғам массажға, мен де көп бармаймын негізі, мойындау керек. Түсінбей жүрмін әлі, өйткені мен денем өте нәзік, терім өте нәзік. Иә. Көгеріп қалды менде. Мен әбден қинаған болу керек. Ол неден көгереді? Мысалы, ол дұрыс жасамаған ба маған массаж? Дұрыс жасамаған болғанда, сол жаңа өте нәзік болғанда ет пен терінің арасында жаңа жел деп айтылады бізде. Оны әрине ең бірінші кезде олай қатты езгілеуге болмайды. Олай бізде нерв тамырларын қатты қысып жібереді олай. Бұны ескерту керек қой, мен бұрын массажға бармаған. Ол адамға барлық уақытта осылай мені өстіп отырып жасау керек адамның денесін. Ең бірінші пайдалы кеңес, егер бұрын массажға бармаған болсаңыздар, онда сұрамай жатса, онда айту керек. Әрине, мен келген уақытта бірінші сұраймын. Сіз массаж алғансыз ба? Давлениеңіз қалай? Массажды қалай нетесіз? Сонда адамдар, өздерінің денсаулықтарының бүкіл емделгендерінің кезінде қалай болғанын сол кезде түсіндіріп өздері айтады. Мен сізді байқап тұрмын, мысалы, үй жағдайында, мысалы, егер сізден көріп үйренетін болса, жасай алады ғой кез келген адам, солай ма? Кез келген адам енді массажды жасауы мүмкін емес. Ол себебі білместен жасаған менің алдымда емделушілер келді. Моншада бірін-бірі анасының қызы емдегенде, ол мына денедегі бүкіл мына тұздарын жинап басына дейін әкеліп тастаған осылай. Ол болмайды. Оны білместен массаж жасауға болмайды. Мен сізді байқап тұрмын, қолдарыңыз қалай дөңгеленіп кетіп жатыр. Қолай, сосын осылай біз неменен сықылап отырып оқалауымыз керек. Бұл денені сосын тынықтыру керек. Денедегі тынығып, өз несінде демалу керек массаж алған уақытта. Енді жаңа мен айтып жатырмын, мысалы, мен терім нәзік деп, өзіме бұрын массажға ондай барып көрмегенмін. Қандай себептері бар? Өте, енді ол қатты мысалға тұз бар екен де оны осылай езгілей беруге болмайды денен. Сосын қандай жағдайда мысалы болмайды деген ережелер бар? Мысалы, жүрек ауыратын адамға, немесе тағы бір жер ауыратын адамға деген жүрек ауыратын адамға әрине ол кезде біз былай жатқызып оқаламаймыз. Олар столда отырып осылай, табуреткада отырғызып қойып, но өте жай. Бүкіл тамырларын кәдімгідей демалтып бар жасау керек. Оларға қатты бүйтіп езгілеуге болмайды. Ал жүкті әйелдерге? Жүкті әйелдерге әрине тұздар болған кезде солай отырғызып жасауға болады. Енді жатыр алмайды. Абайлап жасау керек, әрине абайлап жасау керек, оның несін білместен жасауға болмайды. Жас ерекшелігінде айырмашылық бола ма? Жас балалар, немесе үлкен кісілер деген? Әрине болады. Кішкене баланың ол денесі дегеніңіз енді өмірге келген сәбилерде нағыз күш қуаттары бар балдар. Бірақ қазіргі осы мына экологияның әсері. Сосын мынау аналар, қазір жас аналар өздерінің тәжірибелері жоқтығынан менің өзі алдыма келіп атады. Балаларын кәдімгідей босанған уақытта кейін баланы кәдімгідей 40-нан шыққанша күнделікті уқалап отыру керек қой. Олар аяйды дағы жай уқалайды. Содан мен қазір таңғалам, кішкене 9 айлық бөпелер, 5 айлық бөпелерді әкеліп жатыр, отложение солей деп айтылынады. Оларда соншалықты кішкене балаларда ондай менің болу қалай. Енді ғана босанған жас келіншектер қорқады балдарын. Сондықтан да алып келеді ғой. Оны да әрине бұл массаж жасайтын білетін адам ғана емдеу керек деп ойлаймын мен өзім. Ал егер баланы аяп, егер баланың тілін таба алмаса, онда массаж жасаушыға бару керек пе? Әрине емдеткен дұрыс. Енді оны да врачтар айтады ғой. Врачтар өздері жібереді, дәрігерлері осылай осы массажды соған назначить еткен уақытта олар сонымен келіп қабылдайды. Біздің мойындау керек, барлығымыз қазір офистен шықпаймыз, барлығымызда отатын жұмыс көбінесе, спортқа көп уақытымыз жоқ.
сондай адамдарға, мысалы мен сияқты, қандай кеңес бересіз? Аптасына қанша рет массажға бару керек? Енді массаж бұл өзі курсы 10 күн. Но жылында 3 рет алуға болады, 2 рет алуға болады. Ал енді қазіргі біз көбісі компьютердің алдында отырады, но оларға мен әрине квартальный алған дұрыс деп ойлаймын. 3 айда, 4 айда алып тұрған дұрыс. Енді әрине қатты езгіленбейді, ол кезде тұз жиналмайды. Бізде мынау бел омыртқамыз біздің онша қимылдамайды ғой, бұл тіке отырады, біздің аяқ қолдарымыз қимылдап отырады. Сонда бізде көбінде осында бел омыртқаға жиналады тұздың бәрі. Сондықтан жаңа айтылғандай бүкіл нені адам таңертең гимнастика жасау керек. Мен солай ойлаймын. Біз қазір дұрыс тамақтанбаймыз. Дұрыс уақытылы кәдімгідей қимыл жоқ бізде. Жұмысқа тіке жүгіріп келгеннен кейін барлығы жұмыста жаңа компьютерге отырады. Көбінің жұмыстары осылай отырып істейтін жұмыс. Сондықтан олар көбінде тұз жиналады. Қалай жиналады дейді адамдар, түсінбейді. Қалай біз тұзды тамақ жемейміз деп. Солай өздері түсінбегеннен айтады да. Ой, енді мен жаңағы көп оқимын, бірақ көп нәрсені білмеймін ғой, бірақ әртүрлі неше түрлері бар дейді. Бір ғана түрі емес. Сіздің әріптестеріңіз демек, сіздің тәсіліңіз емес, білдем басқа тәсілдерді қолдану арқылы. Әркім өзінің тактикасы болады бұл массажда да. Мысалы, қанша ол оқытқанмен, неткенмен, әркімде өзі жасау несі әртүрлі болады. Сондықтан біле білу керек, мынау қолдар менің өзі әжем кезінде емдеген, енді ол кісілер әрине біз ұқса бұлай кабинетте емдеген жоқ, үйде отырып. Сол кісі емдеген уақытта мен сол кісінің қолына қарап отыратын, ол кісі уже жүре алмай жатып қалған кезде мен ол кісінің өзім уқаладым. 13-14 жасымнан бастап. Ой, керемет. Сонда сол әжемнің ақа қалай уқалағанын мен байқағам. Сіз өзіңіздің тәсіліңізбен бөлісіп жатырсыз, тағы бір мықты сіздің әріптесіңіз массаж жасаушы Айман Бейсенова апайымызды ортаға шақырайық. Өйткені оның да өзінің тәсілі бар, айтып жатырсыз ғой. Қолдар әртүрлі болады, әркімнің өзінің тәсілі бар. Айман апай, келе қойыңыз, біз енді сізден кеңес сұрайық.